Сәлеметсіздер ма, балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы саяси билік. Оқу мақсаттары. Деректерді талдау негізінде биліктің және саяси басшылықтың түрлерін анықтай отырып салыстыру. Азаматтардың мемлекеттік істерге билікке араласуындағы рөлін, құқықтық мәртебесін, қоғамдағы орнын, ерекшеліктерін талдау. Сабақтың мақсаттары. Біріншісі, биліктің түрлерін түсіндіре алады. Екінші, легитимдіктің түрлерін салыстырады. Үшіншісі, ерекшеліктерін анықтайды. Келесі, сабағымыздың бағалау критерийі. Деректерді талдау негізінде биліктің легитимділігі түрлерін анықтайды, салыстырады. Мемлекеттік билікті заң шығарушы, атқарушы сот билігі деп үш тармаққа бөліну ерекшеліктерін талдайды және бағалайды. Келесі, балалар, бүгінгі сабағымыз билік туралы болғандықтан, жалпы билік туралы әркездің ғалымдар әртүрлі пікір қалдырған екен. Мысалы, шығыстың көрнекті ойшылы Ибн Халдун, адамның басқа жан-жануардан ерекшелігі, ол билік үшін күреседі десе, ағылшын философы, қоғам қайраткері Бертран Рассель, физикада басты ұғым энергия болса, қоғамдық ғылымдардағы негізгі ұғым билік болып табылады деген. Ал американдық әлеуметтанушы Талкот Парсонс, экономикалық жүйеде ақша қандай орын алса, саяси жүйеде билік те сондай орын алады деп бағалаған. Келесі, биліктің бірнеше анықтамалары бар. Біріншісі, теологиялық анықтама. Билікті белгілі бір мақсатқа, белгіленген нәтижеге, қорытындыға жету мүмкіндігі десе, бихевиористік анықтама басқа адамдардың жүріс-тұрысын, өзін-өзі ұстауын, өзгеру мүмкіндігіне негізделген іс-әрекеттің негізгі түрі дейді. Ал инструменталистік анықтама белгілі бір құралдарды, амалдарды пайдалану, қолдану мүмкіндігі деп түсіндіреді. Келесі, структуралистік анықтама басқарушы мен бағынушының арасындағы қатынастың ерекше түрі. Конфликтілік анықтама дау-жанжал жағдайында игілікті бөлуді реттейтін мүмкіндік, шиеленісті шешудің құралы деп түсіндіреді. Келесі, сонымен балалар, билік дегеніміз біреудің басқаларға әмір жүргізуге, бұйрық беруіне, басқаруға деген құқығы мен еркі, біреулердің басқалар жөнінде деген іске асыру және олардың тәртібі мен қызметіне белгілі бір ықпал ету қабілеті мен мүмкіндігі болып табылады. Жалпы балалар, биліктің бірнеше түрі бар. Мысалы, ата-аналар билігі, құқықтық билік, рухани билік, саяси билік, мемлекеттік билік, экономикалық билік, мәдени билік тағы сол сияқты. Не солардың ішінде ең негізгісі ол саяси билік. Саяси билік бірнеше қызметтерді атқарады. Қоғамның саяси жүйесін қалыптастырады, әртүрлі деңгейде қоғам мен мемлекеттердің істерін басқарады. Үкімет органдары саяси емес процестерге басшылық жасайды, саяси және басқа қатынастарды бақылауға алады. Белгілі бір қоғамға сәйкес басқарудың түрін саяси тәртіпті және мемлекеттік құрылысты құру, қоғамдық тәртіп пен тұрақтылықты қолдау, дау-дамай шиеленістерді ашып, оларға шек қою және дер кезінде шешу, және қоғамдық келісімге мәлімеге келу сияқты қызметтерді атқарады. Кез келген билік өзінің жұмысын жүзеге асыру үшін әдіс құралдарды пайдаланады. Соның ішіндегі саяси биліктің әдіс құралдары. Біріншісі, экономикалық қор. Қандай саяси билік болмасын, оған қаржы қаражат қажет. Экономикалық қорға қоғамдық өндіріс пен тұтынуға керек басқа да материалдық құндылықтар, құнарлы шырайлы жерлер, пайдалы қазба байлықтар жатады. Әлеуметтік әдіс құралдар. Үстемдік етіп отырған билік өзін қолдайтын, оның одан арман өмір сүруіне мүдделі адамдар топтастырады. Ондай рөлді ең алдымен оның мәртебелі, абыройлы, көптеген жеңілдіктерді пайдаланатын қызметкерлер орындайды. Үшіншісі, күш жұмсау құралдары. Олар мемлекетті қорғайды, ішкі тәртіпті сақтайды. Саяси билікті құлатуға әрекет жасаушыларға мүмкіндік бермейді. Оған әскер, полиция, қауіпсіздік органдары, сот және прокуратура жатады. Келесі, ақпарат құралдары. Радио, теледидар, баспасөз, ақпарат құралдары. Өз еліндегі жағдай ғана емес, дүние жүзінде не болып, не қойып жатқан көріп біліп отырады, халыққа таратады. Келесі бір түсінік – легитимдік. Легитимдік дегеніміз латын тілінен аударғанда шындық, заңдылық деген мағынаны білдіреді. Жалпы легитимдік дегеніміз халықтың үстемдік етіп отырған билікті мойындауы. Демократиялық жағдайда мемлекеттік билік легитимді болуының екі түрлі шарты бар.
бірінші халықтың қалауы бойынша қалыптасуы қажет, екінші мемлекеттік биліктің конституциялық қағидаларға сәйкес жүзеге асырылуы. Келесі, немістің көрнекті ғалымы Макс Вебер легитимдіктің үш үлгісін атап көрсетті. Біріншісі әдет-ғұрыптық легитимдік. Әдет-ғұрыптық легитимдік дегеніміз халықтың санасына сіңген, әбден бойлары үйреніп дұрыс деп тапқан салт-дәстүрге сүйенетін легитимдік. Мысалы, хан, патша, сұлтан билігі. Екіншісі харизматикалық легитимдік. Ерекше батырлығымен, адалдығымен, немесе басқа да үлгі қабілет қасиеттерімен көзге түскен адамды басшы етіп жариялап, соның соңынан еру. Мысалы, Мұхаммед пайғамбардың билігі. Үшіншісі ақыл-парасаттық, құқықтық легитимдік. Қазіргі саяси құрылым орнатқан құқықтық ережелерге сай жұмысын жүргізеді. Мысалы, конституция. Келесі, биліктің жіктелуі. Демократиялық саяси жүйе ойдағыдай өз ісін атқару мақсатында мемлекеттік билікті заң шығарушы, атқарушы, сот билігі деп үш тармаққа бөледі. Оның негізін салушы ағылшын ойшылы Джон Лок пен француз ғалымы Монтескье. Келесі, заң шығарушы билікте парламент жатады. Парламент заң шығарумен, оны бекіту, өзгерту немесе жоюмен айналысады. Ол заң қабылдайды, салық салуды анықтайды, үкіметті тағайындайды, бюджетті бекітеді, соғыс ашып және әскермен қамтамасыз етеді. Сауданы реттейді, сотты ұйымдастырады, халықаралық келісім шарттарды қабылдайды, саясаттың маңызды ішкі және сыртқы бағыттарын анықтайды. Конституция атынан оның жұмысына арнайы органдар бақылау жасайды. Келесі атқарушы билік. Атқарушы билікке үкімет пен әкімшілік жатады. Оларды заң шығарушы өкілдік органдар қалыптастырады. Атқарушы билік заң шығарушы биліктің бақылауында болып, олардың алдында есеп береді. Оның жұмысы заңға негізделіп, заң шеңберінде іс істеуі керек. Сырттай қарағанда ол заң шығарушы билікке тәуелді келеді. Бірақ іс жүзінде ол саяси жүйенің маңызды бөлігіне айналған және қоғамдық өмірде зор рөл атқарады. Үкімет саяси шешімдер қабылдайды, ал әкімшілік ол шешімдерді жүзеге асырады. Келесі сот билігі. Сот билігі адамдардың құқығын қорғайды, заң бұзушылықтан сақтайды. Парламент немесе президент қабылдаған заңдардың конституция жарғыларына сәйкестігін анықтайды. Оны халық немесе өкілетті мекемелер қалыптастырады. Ол заң шығарушы немесе атқарушы билікке тәуелсіз. Өз жұмысына тек заңды ғана басшылық қалады. Егер жоғарғы сот мемлекеттік органның немесе қызмет адамының шешімін конституцияға қарсы десе, ол шешім толығымен күшін жояды. Соттың маңызды принциптеріне жариялық, айыпкердің өзін қорғауға және сот үкімін бұздыру туралы шағым арыз беруге құқығы жатады. Келесі, жалпы балалар, бүгінгі саяси билік тақырыбында айтатын саяси билік тақырыбында қозғайтын мәселелеріміз осы. Сіздерге сабақ түсінікті болса, жаңа тақырыпқа байланысты тапсырмаларға назар аударайық. Бірінші тапсырма: жеке немесе жұптық жұмыспен жасауға болады. Әр оқушы өз таңдауы бойынша зерттеу жұмысын жүргізесіңдер. Саяси билік немесе әдет-ғұрыптық легитимдік, харизматикалық легитимдік, ақыл-парасаттық легитимдікке арнап. Бұны бірінші тақырып тапсырманың дескрипторлары таңдап алған режимді түсіндіресіңдер, белгілер мен сипатын талдайсыңдар. Екінші тапсырма сәйкестендіру. Бұл жерде жоғарыда атап өттік, билік үш тармаққа жіктеледі дедік. Заң шығарушы билік, атқарушы билік, сот билігі. Міне солардың анықтамасын сәйкестендіреміз. Келесі тапсырма, үшінші тапсырма, топтық жұмыс. Бұл жерде төрт топқа біз бөлінгеміз. Сол топтар бойынша жұмыс жасайсыңдар. Бірінші топтың тапсырмасы билік паспортын жасайсыңдар. Екінші топтың тапсырмасы мемлекеттік билік өмірбаянын жасау. Үшінші топқа тапсырма саяси билік түйіндемесін, яғни резюме жасайсыңдар. Төртінші топ мемлекет туралы энциклопедияға қысқаша мақала жазасыңдар.
Келесі. Жаңа сабақты бекіту тапсырмалары. Жалпы балалар осы жаңа сабақты қорыта келе, мен сендерге мынандай сұрақ қойғым келеді. Осы сұраққа жауаптарыңды түйіндеп қойыңдар. Не үйрендім осы жаңа сабақта, не білдім, не білгім келеді. Қойылған сұрақтарға жауап берулерің қажет және өз ойларыңды еркін дәлелмен жеткізулерің шарт. Келесі, үйге тапсырма, бақылау сұрақтары, саяси биліктің мәні, функциялары, объектісі мен субъектісі, қайнар көздері, қорлары туралы айтамыз. Екінші, билікті жүзеге асырудың түрлері мен әдістері. Үшінші, Қазақстандағы саяси билік жайында. Келесі, жалпы шығармашылық жұмыс осы тақырыпқа сай, жаңағы эссе немесе шығарма жазып келулеріне болады. Өлең құрастыруға, не болмаса сөз жұмбақ, ребус құрастырсандар болады, қосымша тапсырма ретінде. Келесі, кері байланыс ретінде балалар, рефлексия пирамидасын ұсынамын. Бірінші, есте сақтау керек бір маңызды мәлімет. Менің көбірек білгім келген екі мәлімет. Мен білген үш мәлімет. Және мен үйренген төрт мәлімет. Жауабын өздеріңізге белгілеп қойыңыздар. Пайдаланған әдебиеттер Биекенов және Садырова авторлары әлеуметтанудың түсіндірме сөздігі, орысша қазақша заңдық түсіндірме сөздік анықтамалық жеті жарғы, сосын қазақ энциклопедиясы екінші томы, сонымен бірге әлеуметтану және саясаттану бойынша жаңағы профессор Арын жазған кітабынан 2006 жылғы 569 бет және саясаттану кітабы Рахымбаева Астана қаласы дейді. Келесі, жалпы осы сабаққа атсалысып қатысып отырғандарыңа рахмет балалар. Осы мен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет.